Армағайын, Атамекен бизнес арнасының виртуалды студиясынан сіздерге қарапайым экономика бағдарламасын ұсынамыз. Ондағы мақсатымыз күрмеуі көп күрделі экономикалық ұғымдарды сізбен бізге түсінікті қарапайым тілмен жеткізу. Өйткені біз қажет етпесек те ол ұғымдар біздің күнделікті өмірімізге нықтап енген. Сонымен бүгінгі сіздерге тарқататын тақырыбымыз жалпы ішкі өнім. Ол бір елдің ішінде өндірілген өнімдер, жасалған тауарлар және көрсетілген қызметтердің қосалғандағы жалпы жиынтық құнын білдіретін ұғым. Мәселен, бір жылдың ішінде елімізде қанша мың тонна баррель мұнай мен газ өндірілді, алқаптарда қанша тонна бидай, күріш, мақта терілді, зауыт, ферма, цехтарда қанша тонна кірпіш, сүт немесе киім-кешек жасалды. Сондай-ақ, елдегі сұлулық салондары, нотариус, мейрамханаларда көрсетілген қызметтердің құны орташа есеппен алғанда қаншаға бағаланды. Осының бәрі жинақталып, орташа бағасы есептеледі. Жалпы ішкі өнім дегенімізде осы. Өткен жылы Қазақстандағы жалпы ішкі өнімнің көлемі 184 миллиард долларға теңесті. Халықаралық валюта қоры жасаған тізім бойынша әлемде бұл көрсеткіш жөнінен Люксембург көш бастап тұр. Қазақстан жер жүзіндегі 186 мемлекеттің ішінде 61-ші орында. Айтпақшы, бұл тізімде Ресей, Түркия, Бразилия, Малайзиядан біз алда тұрмыз. Ал өсу көрсеткішін айтар болсақ, былтыр алдыңғы жылмен салыстырғанда жалпы ішкі өнім 1,2%-ға ғана өскен. Ал биылғы жылы сарапшылар ол небәрі 0,5%-ға өседі деп болжам жасап отыр. Бұл қаншалықты мардымсыз екенін есептей беруге болады. Алайда ел билігі бұған жол бермеудің амалын тапқан сияқты. Қалай десеңіз, ол экономикаға қосымша 240 миллиард теңге бөлу және мұнай өндірісінің көлемін арттыру арқылы. Бұл шынымен мүмкін бе, оның нәтижесі қандай болмақ? Осы күрделі жауапқа жауап беру үшін біздің студиямызға экономика ғылымдарының докторы профессор Райымбеков Жанарыс Сабырұлы келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіз, Жанарыс Сабырұлы. Алғашқы сұрағымыз осы, біздің жалпы өніміміз неге жыл санап кері дамып бара жатыр, неге ол төмен? Жалпы ішкі өнім 2000 жылдан 2007 жылға дейін Қазақстан Республикасында орта есеппен 10%-дан аса өсіп отырды. Одан кейін 2008 жылғы әлемдік дағдарысқа байланысты оның даму қарқыны төмендей бастады. Тек қана 2011-2012 жылы 7,2%-ді құраса жылдық өсу қарқыны 13-ші жылы, 14-ші жылы, 15-ші жылы ол баяулау үстінде. Оның себебі, негізгі себебі, өйткені біздегі жалпы ішкі өнімнің негізгі құрамын мұнай, газ, шикізат салалары құрап отыр. Сондықтан олардың әлемдегі бағасы құлдырай бастағаннан бастап, жалпы ішкі өнімнің өсу қарқынында баяулай бастады. Негізгі себеп осы. Ал енді үкіметіміздің осы жаңағы дүрісті өзгерту үшін қосымша ақша бөлеміз деген. Ол қаншалықты көмектесет, ол жалпы бізге қажет пе? Әрине қажет. Жалпы ішкі өнім ол өзіңіз айтқандай бір елде белгілі бір уақытта, былайша айтқанда бір жылдың ішінде жалпы ақырғы өндірілген тауарлар, көрсетілген қызметтердің құнының жиынтығы. Сондықтан жалпы ішкі өнімді өсіру үшін біз экономикаға қаржыландыру, экономикаға инвестиция салуымыз керек. Тек қана инвестиция арқылы экономикалық өсімді өсуге ынталандыруға болады. Сол себептен 2014-15 жылғы экономикалық талдауларға қарайтын болсақ, жалпы ішкі өнімнің өсу драйвері болып отырған бізде өнеркәсіп салалары, соның ішінде құрылыс саласы, көлік қызмет көрсету саласы 4,3%-ға өсуге көмектесіп отыр жалпы ішкі өнімнің, және ауыл шаруашылығы. Сондықтан ал жалпы ішкі өнімнің төмендеуіне, баяулауына әсер етіп отырған салаларды алатын болсақ, олар мұнай саласы, және темір, және лингит, көмір саласы, түсті металдар саласы. Сондықтан үкімет осы
терс әсер етіп отырған салаларды 2016 жылы өндіріс қарқынын көтеру үшін қосымша инвестиция салуды көздеп отыр. Жаңа өзіңіз айтқандай 40 миллиард теңге ол осы жаңағы өнеркәсіп салаларына, әсіресе мұнай өндіріс саласының көлемін арттыру үшін, если дәлірек айтатын болсақ, қашаған газ конденсаты, мұнай газ конденсаты кешенінің өндірісін арттыру үшін осындай көзделіп отыр. Иә, дұрыс айтасыз. Жаңағы жылына мұнай өндірісін 74 миллион баррельден 75 миллионға жеткізуді көздеген екен. Яғни бізде жаңағы жалпы ішкі өнімнің көрсеткіші өнеркәсіпке, өндіріске, оның ішінде мұнай өндірісіне байланысты, иә. Бірақ мұнайдың бағасы жаңағы біліп отырғандай шетелге байланысты. Жаңағы шетелдегі сұранысқа байланысты. Демек, біз оны өзіміз қолмен реттеп отырғанымен, ол жаңағы сол шетелдің мұнайына көп байланысты ма, қалай сонда? Иә, жалпы енді жалпы ішкі өнімнің дейді 30-35% дайын осы бізде мұнай газ саласы алып келеді. Сондықтан бұл үлкен үлес. Біздің шикізат мұнай газ саласына, түрлі түсті металдар саласына сұраныс әлемдік экономикада кеми бастағандықтан ол жаңағы баяулауға алып келіп отыр. Бірақ енді біз жаңағы қосымша осы өндірістерді арттыру арқылы біз тек қана оны өңдеп қана қоймай, біз оны қайта өңдеу жасап, дайын өнімдер шығаруға бет бұруымыз керек. Сонда біздің осы салалардың өнімдері сұранысқа ие болады. Тек қана шикізат түрінде емес, дайын өнім ретінде, немесе қайта өңдеу арқылы сыртқа сататын болсақ, сол мәселе бойынша үкімет осы қаржыларды бөліп отқанында сол. Яғни оның нәтижесі болу керек дейсіз ғой. Дегенмен болжам биылғы жылға 0.5% ғана, мүлде өспейді, өзгермейді деген сөз. Осыны өзгеруі мүмкін ба, қалай ойлайсыз? Жаңағы бөлінетін қаржы оған көмектесе ме? Бұл жаңағы 0.5% халықаралық валюта қорының болжамы. Енді 240 миллиард теңге өсіре қояды деп айту қиын. Енді үкімет осы жақында ғана осы бірнеше бағыт бойынша қосымша шаралар қабылдады. Соның бірі жаңағы 240 миллиард долларды мұнай-газ саласына бөлсе, одан кейін өткен жылдың қалған резервтен 90 миллиард теңгені ауыл шаруашылығы және тұрмыс қызмет беру саласына жұмсамақшы. Өйткені жалпы ішкі өнімді саралап қарайтын болсақ, бізде жылдан жылға қызмет беру саласының үлесі артып отыр. Соның ішінде қызмет көрсету саласының ішінде осы сауда саласы, одан кейін барып көлік саласы, осы саларға тұрмыстық қызмет көрсету салалары, осы саларға көбірек көңіл бөлу керек. Сонда қызмет беру саласын біз мемлекет тарапынан қолдау көрсететін болса, ол жалпы ішкі өнімнің өсуіне әсер етеді. Біз қара алтынға басыбайлы болмас үшін, бағынышты болмас үшін осы жаңа қызмет көрсету саласына көп көңіл бөлуіміз керек. Бұл бүкіл әлемдік тенденция. Қазіргі уақытта бізде жалпы ішкі өнімнің 35.6% тауар өндіру саласы алып отырса, 57% қызмет беру саласы, ол жылдан жылға өсіп жатыр. Яғни бізде осы бүкіл әлемдік тренд бойынша алға жылжып келе жатырмыз. Қызмет саласы жылдан жылға көтеріліп жатыр. Бірақ енді соның сапалық жағына көп көңіл бөлуіміз керек. Саны ғана емес, сапасы да жақсы болу керек деп дейсіз ғой. Жанар Сабырұлы, көп рахмет сүбелі сөздеріңізге, келелі әңгімеңізге. Ал біз көрермендерімізбен осы ретте қоштасамыз. Келесі бағдарламамызда кездескенше.